Сәлем, достар, біздің каналымызға қош келдіңіздер. Біз бүгін Мұқашқа няня боламыз. Иә, сәлем, достар, қалайсыздар? Ясина Влог каналына қош келдіңіздер. Сәлем, сәлем деңдер достарға. Аха, біз бүгін 24 сағат бойы, иә, не Марикош, достар, Мұқашқа няня боламыз, иә, Ясин екеуміз, иә. Ой, Ясин, Мұқаш, саған повезло. Бүгін Мұқаштың қалаған затын орындаймыз. Бар еркелігін көтеретін боламыз, иә, Ясин екеуміз, иә, Ясин. Ясин, сен дайынсың ба няня болуға? Сен дайынсың ба, Мұқаш, папи болуға? Ал ендеше кеттік, біз видеомызды бастаймыз. Мұқаш, біздің видеомызды бастамас бұрын Иә, келеміз қазір. Біздің каналға тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Ұмытпаңыздар, достар. Не дейді? Ең бірінші Мұқашқа біз бір вкусняшки дайындап қойды Ясин тәтесі, иә, соны береді қазір Ясин. Соған Мұқаш өзі распаковка жасап көрсететін болады, иә, достар? Давай, Мұқашқа бере ғой. Мұқаш, давай, міне саған подарочка, сюрприз. Осындай кукуруз дайындады тәтесі, иә. Аха, давай, қазір Мұқаш ашады. Не, сен ашып бересің ба сен? Сен өзің ашасың ба? Няня ашып береді. Нянясы ашып береді. Няня тәтесі бар ғой, не үшін не ашып береді. Ой, ой, бұл, достар, біз бұндайды уже нешінші рет алып жатырмыз, тек қана ішінен брелок шығады екен. Ендігіде алмайтын боламыз, иә. Тағы не бар ішінде? Ішінде, как всегда, шоколадная кукуруза. Көрсете ғой, болды ма? И все. Ал че, как тебе, понравилось? Ұнады ма? Мынандай фиолетовый. Иә, алдында фиолетовый кеды шыққан, кроссовки. Болды алдында. Иә, енді ақ түсті, ақ пен қара болды. Найктың брелоктан коллекция жинаймыз, болды енді. Қалай, Мұқаш, саған ұнады ма? Ал енді кукурузыңды же, шоколадный. Қазір Ясин тәтесі ашып салып береді, иә. Аша алмай жатсың ба? Әкел, ашып беремін. Бір жағын ұста, мен ашамын қазір. Уа! Кәне, дәмін көрейік, дәмі қандай екен? Мұқаш бүгін деген ауырып тұр сәл, иә, соған еркелеп, бізге айтқанын істетіп алып жатыр өзі, иә, Мұқаш? Қалай, күшті ма, ұнады ма? О. Енді Мұқаш кукурузын жеп алсын, иә. Бізге бересің ба? Кәне, мен дәмін көрейін, маған берші. Қазір дәмін көреміз. Күшті екен. Жоқ, жеп қойды. Кәне, иә, сондай гладкий. Не, ертең мектепке барғанда сумканы іліп қоясың. Мұқашта үшеу бар, Сақтап менде. қоясың, иә. Менде біреу бар. Иә, сенде біреу бар, Мұқашта екеу бар. Айкөш кәмпитін жеп қойды, иә. Үшеу. Үшеу бар уже, болды, саған жетеді енді. Брелок жинайсың ба, не істейсің, коллекция жасайсың ба? Болады, иә. Мынада ойындар шығатын жоқ екен, андай бары осы екен. Соңғысы «Веселая фабрика», шоколадпен кукурузный палочки. Мындай ойыншықтар шыға ма деп едім ғой, білмеймін. Доп тұр сыртында, машинка тұр, мындай робот тұр, но ішінен мындай не шықты? Брелок шықты, достар. Одан әрі видеомызды жалғастырамыз. Достар, қараңыздар, Мұқашта новый машинка, иә, крутой. Мынау не бұл, трактор ма, не, қандай не персонаж мынау? Дракон да? Динозавр. Динозавр, ой, дракон деп, динозавр. А мынау не өзі? Крутой машина заказ беріп алдыртқан болатынбыз, иә, Мұқаш? Осындай. Мынау не істейді? Мен әлі зерттеген жоқпын бұл машинканы. Не істейді, көрсетші, кәне, достарына. Мынау қандай болады? Мәссаған! Атып жүреді. Қане, қалай, көрсетіңізші. Атып жүреді. Кәне, көрсетші. Аха, маған, вау! Міне, мысалы, мынаны қараңыз. Мынау тиіссе, ат. Ат жүре ма? Кәне. Ат жүреді. Мынау ат тиіссе, мынау ат жүреді екен дейді ананы. Тұршы, ат жүреді. Вау! Енді ауырды. Çok ауырды. Робот машинкалар сияқты ғой, бірақ Робот. прочный, прочный, күшті машинкалар екен. Мынау деген бу деп мына жерін басасың ғой, иә. А мынау, міне, осындай болады, қараңыздар. Динозавр, динозавр болып жүреді и машинка динозавр болады, иә, два в одном болады екен. Иә. Мұқаш, қалай, саған ұнады ма? Достар, Мұқашта Бетінде көріп тұрғандарыңыздай ветрянка болып жатырмыз, иә. Тез сауығып кетсін. Былай істесе, аты тез жүріп кетеді. Соған Мұқаш еркелеп, Мұқаштың айтқанын істедік. Оны. Иә, маған бағана Мынаны көрсеткен өсіп нелеріміз, мынау бүгін шықты, иә, кеды айттық, ақ. Одан кейін мынау алдындағысынан шыққан Міне, фиолетовый. алып тастаған. Алып тастаған, иә, просто мынандай. Иә. И мынау осындай, мынау не, білмейді. Дред Нобель тышқан, иә. Короче айтқанда, осындай бізде коллекция болып жатыр, иә. И нен қайда, сумочканы көрс, сумканы көрсетейік, сумканы да, нені бар, нет, барсетка. Достар, міне, иә, қараңыздар, Мұқашқа осындай сумка, Иә. Барсетка алып бердім. Көке Мындай. сияқты. Көкесі сияқты, иә. Көкелер, көкесі осындай сумка ұстайды ғой, сондай барсетка. Мынаның ішіне, сол айтып жатырмын, нелерін салып қой деп, брелоктарын жина, ертең мектепке барғанда сумканы іліп қоясың, иә. Қоюға болады. Иә, еще сыртына тағып қоюға болады мына жерге саған, Мұқаш. Мынаны. Капитан Екі Америки зат бар. дейді, Капитан Америка дейді, иә. Мынау да не сондай, Капитан Америки чехолы. Бұл, короче, неден шыққан? Распаковкачекте көрсеңіздер, комментарийға жазып кетіңіздер. Иә, достар, алдындағы распаковкада осы шыққан болатын. Біз тағы да распаковка деген видеомыз болады, бұйырса, сонда Осындай. көресіздер. Осы шығады. Иә, осы Сосын мынау шығады, шығады. машинкасы Сосын мынау шығады. шығады менде. Иә, оны сосын көрсетеміз, иә, сенің видеосында. Иә, Мұқаш, қалай, саған ұнап жатыр ма? Сосын менің сумочкам шығады. Ұнап жатыр ма? Күшті ма? Ұнады ма саған нелерің, сумкаң, машинкаларың? Крутой екен, қара. Ауызды тістеп алмай ма анау деген? А. Із шығып кетеді ол. Не істеп кетеді? Ізі қалып кете ма тек Иә. қана? Адам ізі шығып Иә, кетеді. Тістеп алды, әне, Марик Ясинді. Достар, біз де шай мускатты жеп көрейін деп жатырмыз. Қарасы. Қара түрін. Ясин өйткені қара түрін жақсы көреді. Сол себепті қара түрін алып кетті. Ашылмайды ол, солай жейсің. Түкірме. Мен тек қана ашуым жеймін. А, ал, Ясин. Как тебе? Кислый? М. Қышқыл, иә? М? Ұнады ма? Қышқыл екен ғой. Есіңе ұнамады, короче. Ойбай, мынау Супермен деген қатты ұшады екен. Қанаты деген күшті екен. Супер кот. Шықтым. Осыны істейсің. Астыға түсіп. Не істеп жатыр мына супер кот? Супер кот деген бүкіл жерге жабысып алады, иә. Күшін көрсетеді, кетеді. А, какан! Какан! Супер. Все. Все, кеттім. Мен өзім шалым бар. Көп шақалар менде тек қана. Тек қана мынандай. Қандай шаруаң бар? Тоқтай тұр. Қандай шаруаң бар сен? Бәріне көмектесетін шығар. А, бәріне көмектесетін Иә. сондай. А, Вообще-то мен шаруам бар. қандай шаруаң бар? Менде көмектесу керек. Человек-паук бар, сондайлар бар ғой. Да? Сондайлар. Сен енді көмектессейші бізге. Олар үйде қалдырып кеттім оларды. А, Сосын? Мен өзім келдім. Өзім Бір келдім. өзімізге көмектесуге кеттің ба? Все, емекеміз. Суперкотқа кет. Ал, достар, Біз Леди Моанаға кірдік. Моанаға кірдіңдер ма? Еще жылан тұр. Маме. Қойшы, Леди Баг. Не істеп жатыр? Не істейді енді Леди Баг? Ал, давай. Моаны көріп қайттық. А, Моана көріп қайттыңдар ма? Леди Баг пен Суперкот деп сіздерге, достар, қателесіп кеттім. Леди Баг екен ғой, иә, сен деген. А міне біздің Супер Мұхаммад. Супер Мұқаш. Супер Мұқашты қараңыздар. Нұсқабан жатың. Все болды. Көмек шақырып жатыр. Сені кім тиісті? Сен не ұрладың? Артынан қуып келе жатыр. Болды. Болды. Не? Қандай? Қандай боласың? Аю, мынау Маша беді қой. Маша беді қой. Жоқ. Мен балкермін ғой мен. Киноға. А меня зовут так же. О, сәлем. Сен жаңа звондадың ба? Иә. Мен кеттім жұмысқа.